Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Мейрамгүл Салқынбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріміз. Облыс әкімі Ерлан Қошанов ауыздықсыз кеткен азық-түлік бағасын сынға алды. Зейнеткерлердің арыз шағымдары құлағына жетіп жатқандығын айтқан аймақ басшысы мәселені бақылауда ұстауды тапсырды. Еріген қар суы Қарағанды облысындағы бірнеше ауылдарына кіріп тас жолдарды шайып жатыр. Ал облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпунов ең қауіпті болып табылатын Қарқаралы ауданына барып, жағдайды бақылап қайтты. Ауа райының күрт бұзылуынан Алматы-Астана жолында 15 автокөлік соқтығысып, ғимараттардың шатырлары ұшып кетті. Табиғаттың тосын мінезінің салдары туралы сәлден соң. Облыс әкімі аймағымыздағы ауыздықсыз кеткен азық-түлік бағасын сынға алды. Қарағандылық зейнеткерлердің арыз шағымдары құлағына жетіп жатқандығын айтқан Ерлан Қошанов қымбатшылықтың алдын алуын тапсырды. Жаңа әкім төрағалық еткен алғашқы аппараттық жиында бірқатар басқарма басшыларының есебі тыңдалып, тапсырмалар жүктелді. Аппараттық жиында алғашқы болып облысымыздың экономика және қаржы басқармасының басшысы Ольга Чернявская баяндама жасады. Айтуынша, жыл басынан инвестиция көлемі 2,2%, яғни 23 миллиард теңгеге дейін артқан. Жұмыссыздық былтырғы жылдың көрсеткішімен бірдей. Ал ішкі жалпы өнім бойынша облысымыз республика көлемінде 2-ші орынға тұрақтап, нақты көлем индексімен 8-ші сатыға орналасқан. Ағымдағы жылдың соңғы 2 айында өнеркәсіп саласы 4,6%, инвестиция көлемі 2,2%, сауда-саттық 3,9%, көлік саны 1,6%-ға артты. Ал кен өндіру саласы 15,5%, өңдеу 0,2%, электрмен жабдықтау 2,3%-ға өсті. Ауыз сумен қамтамасыз ету көрсеткіші де көтерілді. Ағымдағы жылдың алғашқы шайында аймағымыздың жеткен жетістіктерін тізбектей келе экономика және қаржы басқармасының басшысы кенже қалып жатқан салаларды да атап айтты. Мәселен, облыста ішкі өнім көлемімен қатар шығын көрсеткіш те жоғарылаған. Ал әлеуметтік салада былтырғы жылмен салыстырғанда халықтың орташа айлық көрсеткіші біршама өскен. Бала өлімі 41%-ға төмендегенмен бала туу көрсеткіші де 5%-ға кеміген. Және де өткен жылдың алғашқы үш айымен салыстырғанда облысымызда ана өлімі 2 есеге өсіп отыр. Тағы бір айта кететін жайт, бүгінгі күні қаламыздағы 70-ге жуық денсаулық сақтау мекемесі жөнді жұмыстары қажет болып отыр. Сонымен қатар емханаларымызда педиатр мамандары да аздық етеді. Ол денсаулықтарына байланысты тіркеуде тұрған науқастардың дәрі-дәрмектерінің жетіспеушілігі де бар. Басқарма басшыларының баяндамасын тыңдаған облыс әкімі аймақтағы азық-түлік бағасының қымбаттауын сынға алды. Бағаны тұрақтандыру қажеттілігін түсіндірген Ерлан Қошанов жағдайды бақылауға алуды қатаң ескертті. Сондай-ақ қала ішіндегі жолдардың адам шошырлық екендігін айтқан әкім құқық қорғау органдарына жөндеу жұмыстарына бөлінген қаражатты мақсатты жұмсалуын қадағалауды тапсырды. Облыс көлемінде салынып жатқан әлеуметтік нысандардың белгіленген мерзіміне сай қолданысқа берілуін де қадағалауды ескертті аймақ басшысы. Қай жерде қандай мәселе бар, бөлінген ақшаны қалай дұрыс жұмсау керек, әсіресе осыған басты назар аударыңыздар. Сондықтан да осынау жұмыстарды сіздер әріптестеріңізбен бірге дұрыс атқара білу керек. Биыл жолдарды жөндеу бойынша қомақты қаржы бөлінбек. Сіздердің басты мақсаттарыңыз сол ақшаның мақсатты жұмсалуын қадағалау және де жөндеу жұмыстарын белгіленген уақыттан сапалы бітірулеріңіз керек. Басқарма басшыларына нақты тапсырма жүктегеннен кейін аймақ басшысы алдағы жұмыс жоспарымен де бөлісті. Ерлан Қошанов ендігі кезекте облысымызға қарасты қалалар мен аудандарға барып, жергілікті халықтың жағдайымен танысуды жоспарлап отырғандығын тілге тиек етті. Анар Аманбаева, Олжас Ғаппас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еріген қар суы Қарағанды облысындағы бірнеше ауылдарын басып жатыр. Топан су тас жолдарды шайып, жақын тұрған елді мекендерге дейін кірді. Еріген қар суы елді мекендерге санаулы секундтарда жеткен. Көзді ашып жұмғанша ауылдардың аулалары суға толып, халықтың жүріп тұруы қиындаған. Кешелі бері табиғи апатпен арпалысқан халық мектептерге көшіріліпті. 2 жылдан кейін қайталанған тасқын өңірдегі Нүркен, Ағадыр, Бүркітті, Бектау ата елді мекендеріне дейін жеткен. Шалғайдағы ауылдарды қойып, Қарағандыға жақын шағын қалалардың тұрғындары да белуардан су кешіп отыр. Қарағанды аймағында су басу қаупі бар 6 аудан жіті бақылауға алынды. Бұл туралы төтеншеліктер облыстық әкімдікте өткен шұғыл селекторлық жиын барысында мәлімдеді. Бұқаралық ақпарат құралдары қатысқан отырыста әр ауданның құтқару қызметінің басшылары онлайн режимінде журналистердің сұрақтарына жауап берді.
Қазір Қарағанды облысына қарасты Бұқар Жырау, Абай, Шет, Осакаровка, Нұра аудандарын су басу қаупі бар. Бірақ әр аудандағы ауылдарды 24 сағат бойы бақылап отырған төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері халыққа орынсыз алаңдаудың қажеті жоқ екендігін айтты. Биыл өздеріңіз білетіндей Қарағанды облысында жылдағы мөлшерден 2 есе қар көп түсті. Сол себепті де су басу қаупі артып отыр. Қазір қар көп түскен Қарқаралы, Приозерск, Ұлытау, Шет аудандарында қар түгелдей еріп болды. Біздің қызметкерлер күн сайын су қоймаларын бақылап отыр. Барлық мәліметтер фото видео түрінде келіп отырады. Қардың күрттеруіне байланысты облысымыздағы ішкі істер органдары, құтқару қызметі мен азаматтық қорғаныс саласы кез келген апатқа сақадай сай тұра жедел құрылған арнайы топтар бұзылу қаупі бар деген су қоймалары мен тоғандарды толық бақылауды ұстап отыр. Шұғыл өткізілген селекторлық жиында аудандардың жай-күйімен танысып жүрген облыс әкімінің орынбасары Андрей Ляпинов та онлайн байланысқа шығып, өңірлердің қазіргі жағдайын баяндады. Мен су басу қаупі бар деген аудандардың барлығын аралап шықтым. Қарқаралы, Шет аудандарындағы жағдай біршама тұрақталған. Қазір ерімеген қар 30%. Енді тек тоғандар мен өзендердің еруін күтіп отырмыз. Айта кетейік, соңғы 2 күнде жауған жаңбыр мен күрт еріген қар суы Шет ауданына қарасты Ағадыр кенті мен Қарқаралдағы Нұркен ауылдарын біраз әбігерге салған болатын. Төтеншеліктер аталған ауылдардағы қазіргі жағдайды қалыпты деп бағалап отыр. Су басу кезінде эвакуацияланған халық су деңгейі түскен соң өз үйлеріне қайта оралған. Бірақ әкімшілік тарапы сәуір айының алғашқы 10 күндігінде күн жылынып әлде болса су тасу қаупі бар екендігін ескертеді. Жанайдар Майкен, Олжас Хаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ауа райының тосын мінезінен аймағымызда бірнеше төтенше жағдай орын алды. Атап айтса, наурыздың 30 күні Астана Қарағанды тас жолында үлкен жол апаты болды. Осакаровка кентінен шыға берісте 15 автокөлік соқтығысып кептеліс тудырды. Кеше түстен кейін ауа райы аяқ астынан бұзылып, қар жауып секундына 22 метр жел соғып артып боранға ұласты. Жол әзер көрінетін боран соғып және көктайғақтың кесірінен 15 автокөлік бір орында соқтығысқан. Жол апатына жеңіл көліктер мен жүк көліктері де ұрынған. Әзірге зардап шеккендер жайлы нақты ақпарат жоқ. Ал Қарағандыда күшті желден мекеме ғимараттарының шатырларын шұрып әкеткен. Атап айтқанда, Прищахтинскідегі бірінші аурухана, Сұрыптаудағы колледж жатақханасы және Майқұдықтағы 36-шы мектептің сондай-ақ 5 көп қабатты үйдің шатырлары құлаған. Метал жабындылар тұрғын үйлердің ауласына түскен. Төтенше жағдайлар қызметі зардап шеккендердің жоқтығын хабарлайды. Қазіргі таңда ешқандай қауіп жоқ. Мекеме қызметкерлері жұмыстарын жалғастыруда. Төтенше жағдайлардың есебі бойынша кешегі оқиғалар төтенше жағдайларға жатқызылған жоқ. Әзірге басқа ешқандай төтенше жағдайлар тіркелген жоқ. Сонымен қатар қаламызда талқылап, аулада тұрған 3 автокөлік бүлінген. Онда темір тұлпарлардың терезелері сынып, сыртқы қаңқасын майыстырған. Төтеншеліктер көктемгі мезгілде қауіптің еселенетін және жол жүргенде абай болуды ескертеді. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда G-Global 21-ші ғасыр әлемі атты тұңғыш өңірлік форум басталды. Ұлттық құндылықтарды кеңінен насихаттау мен этника аралық келісімді дәріптеу мақсатында өткізіліп отырған шараға мәжіліс депутаттары, қоғам қайраткерлері мен мәдени бірлестік өкілдері қатысты. Қарағанды аймағында бастау алған тұңғыш өңірлік форумға мыңнан аса адам қатысты. Маңызды шара барысында алғашқы болып сөз алған облыс әкімі Ерлан Қошанов елбасымыздың бастауымен қолға алынған форум жұмысының алғашқы болып арқа жерінде өткеніне қуанышты екенін жеткізді. Неге осындай өзекті форум, мен аған сіздің аймақты өткізіп отыр. Форумның үш басшысы бұл бастамаға қарағандылықтарында өз үлесін қосатынына сенім жоқ. Бұл шараның өтуіне Нұр Отан партиясы мен халықаралық адамдардың елеулі жетістіктері қоғамдық қор қолдау білдіріп отыр. Жалпы бұл форумның басты идеясы елбасының G-Global 21-ші ғасыр әлемі атты жаңа кітабының негізінде құрылған. Жиында қаузалған негізгі тақырыпта бүгінгі қоғамның жай-күй жаһандану заманындағы Қазақстанның ұстанған саясаты мен ертеңгі даму жоспарлары жайында болды. Елбасымыздың үлкен бастамаларында тек қана қазақ елінің ғана болашағы емес, бүкіл әлемнің болашағына жол ашып отқан сындарлы саясат
ойын-пікір ғаламдық күшейіп кейін. Сол таңда бүгінгі ұйымдастырып отырған серіктік өтіп бауырымыз басшылық пен келіп отырған асамамызды дүниеге ойлайды. Бұның барлығы біздің тұрақтығымызбен, тұрмыстығымыздың береке бірлігіміздің арқасы. Форум барысында ұлттық мәдениетіміз бен дәстүрімізді паш ететін ұлы дала қазынасы атты кеңейтілген көрме жәрмеңкесі ашылды. Мұнда Қарағанды облысының түкпір-түкпірінен келген шеберлердің жұмыстары көрсетіліп, ашық сатылымға қойылды. Сондай-ақ көрме барысында 100-ден аса этнос шеберлерінің қолтаңбасы қалған әлем кілемі атты алып туынды алғашқы болып қарағандылықтарға таныстырылды. Бұқаржа ауданынан келген қолөнерші Жомарт Мәлік те бүгінгі көрмеге арнайы шақыртылыпты. Қазақтың музыка аспаптары мен күйзі жасайтын шебер маусым айында басталатын Экспо 2017 халықаралық көрмесіне жолдамаға ие болған. Енді біз ұлттық қолөнермен айналсамыз, осы көріп тұрған күйзі үйден бастап, ұлттық тұрмыстық бұйымдар, мынандай сазды аспаптар, қазақтың ұлттық барлық түрін жасаумен айналсамыз. Және де бұны жасап қана қоймай, кейбір ұмыт болып бара жатқан осындай өнерімізді жаңғыртып, оны дәріптеп, әрі болашақ ұрпаққа үйретумен айналсамыз. Сондай-ақ форум аясында ынтымақтастық пен жасампаздық құндылықтарын дәріптеп, қоғамға өз үлесін қосқан жандарға арналған аманат сыйлығының үміткерлері таңдалды. Өңірлік деңгейде 7 номинация бойынша өтетін байқауға аймағымыздан іріктелген 100-ден аса жерлесіміз Астанада өтетін финалдық гала-концертке қатыспақ. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыда кезекті бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Қаламыздағы кәсіпорындар 1000-нан астам жұмыс ұсынған. Олардың ішінде техникалық мамандарға сұраныс көбейген. Кәсіптік жәрмеңкеде инженерлер, құрылысшылар, дәрігерлер, электр жөндеу шеберлеріне сұраныс көп түскен. Еңбекпен қамту шарасына орта және жоғары білімді мамандық иелері қатысты. Оған қоса кәсіпкерлер арнайы мамандандырылған аспаздарды, жол жөндеушілерді, жүкшілерді және қара жұмыскерлерді іздейді. Бүгінгі күні Қарағандыда 2000-нан астам адам жұмыс іздейді, ал 350 кәсіпорын 1800 жұмыс орнын ұсынуда. Сондай-ақ 95 басшылық қызметке тиісті мамандар керек. Аталмыш шараға жұмыспен қамту мекемесіне тіркелген қала азаматтары келді. Олардың арасында мүгедектер, балалар үйінің тәрбиеленушілері мен жазасын өтеп шыққан жандар да бар. Бұрын сотталған азаматтар пробация қызметкерлерімен бірге жәрмеңкеге қатысуды жылдағы дәстүрге айналдырған. На сегодняшний момент Октябрьским районом. Бүгінде Октябрь ауданында пробациялық қызметіне тіркелген 15 адам бар. Оның 5-еуі жұмысқа тұрған. Бізде әрдайым бақылап отырамыз. Бұл азаматтарға әкімдікте жұмысқа тұруына көмектеседі және олардың қоғаммен араласуына тиімді жағдай жасауға тырысамыз. Жәрмеңке жұмыссыз деген жандарға үлкен мүмкіндік. Сондай-ақ әркім өзіне қажетті мамандықты таңдай алады. Айгерім Әбдукәрім орта кәсіптік заңгерлік дипломмен жұмыс жүргенде 2016 жылы қайта мамандыққа оқыған. Бүгінде шебер цехында жұмыс істейді. Мен жұмыспен қамту орталығына өте ризамын. Осындай ашылғандығына және көп жастарға көмек жасап, жұмыссыздарды жұмысқа қабылдап, оқығандарды немесе қалып қойған дипломдарын әрі қарай жаңартып, қайтадан білім беріп, халықты әрі қарай дамытқандарына өте қуаныштымын. Жәрмеңкеге кез келген адам келуге болады. Еңбекпен қамту шарасы қоғамдағы сұранысқа орай ұйымдастырылады. Сонымен қатар жұмыспен қамту орталығында слесарь сияқты мамандықтарға қайта дайындалады. Олар тегін курстарда оқиды. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Зейнетақы жүйесі қалай құрылды? Осындай атаумен қаламыздағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының филиалында ашық есік күні өткізілді. Акция барысында мекеме келушілеріне арналған заманауи электронды құрылғының көрсетілімі болды. Бүгінгі ашық есік күніне келгендердің бірі Айжан Икрамқызы. 58 жастағы қала тұрғынының зейнеткерлікке шыққанына бір жыл болған екен. Бүгінгі отырыста көкейінде жүрген сұрақтарға тиісті жауап алған зейнеткер аталмыш орталықтың қызметін жиі пайдаланып және көрсеткен қызметтеріне көңілі толатындығын жеткізді. Мағлұматтар өте көп білдім, қалай біздің система Қазақстанда пенсионерлер жүретін. Былай сырттан қарағанда анадан сұрайсың, мынадан сұрайсың, да бізде түгелі білетін кісілер, специалистер бәрі бізге айтып берді соның бәрін. Және де бүгін жолдасым биыл пенсияға шығады, сол туралы да білдім. Қалай екен соны бәрін мағлұматтары өте сондай пайдалы болды.
Жиын барысында зейнеткерлерге арналған жаңа электронды құрылғы көрсетілді. Мекеме басшылары электронды бірліктің бүгінде қолданысқа енгізілгенін айтып өтті. Арнайы жасалған құрылғы арқылы кез келген келуші өзінің зейнетақысын есептеп керекті мәлімет ала алады. Бұдан да бөлек мамандар бірінші немесе екінші топтағы мүгедек жандар және шет мемлекеттің азаматтығын алып сол жаққа қоныс аударып жатқан адамдар зейнетақыны уақытынан бұрын алатындығын айтып кетті. Ал адам қайтыс болған жағдайда зейнетақысы ұрпақтарына мұра ретінде беріледі екен. Электрондық кескіде ол өз енді айтуға болады бір қызмет көрсету орталығы сияқты, өйткені оның ішінде жаңағыдай электрондық өзінің ақпараттарын алуға болады ол жерден жаңағыдай интернет арқылы не болмаса жаңа зейнетақы калькулятормен өз болашақ зейнетақысын есептеп шығаруға болады. Осындай ашық есік күні республикамыздың көптеген аймағында өткізіліп жатқандығын мекеме басшылары тілге тиек етті. Мамандар әзірге ашық есік күні 3 айда бір рет өткізуді жоспарлап отырғандығын және әр акцияда түрлі тақырыптар қозғалатындығын айтып кетті. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы орта мектептердің көпшілігі үш тілді білім беруді қолға алуда. Заман ағымынан нөмірі бірінші гимназияда қалған емес. Мұнда осы бағытта оқу жоспарына шет тілді пәндерді енгізіп үлгерген. Бүгінгі таңда оқушылармен қатар ұстаздар қауымы да ағылшын тілін меңгеруде. Татьяна Короткованың ұлты басқа болса да қазақ ағылшын тілдерінде еркін сөйлейді. Оның айтуынша үш тілділік ең алдымен шетелдердің мәдениетімен еркін танысуға мүмкіндік берсе, екінші жағынан нарық заманындағы әлемдік бәсекеге төтеп бере аламыз дейді. Анықтамасын берген. Қазақ тілі мемлекеттік тілі, орыс тілі ұлтаралық қатынас тілі, ал ағылшын тілі жаһандық экономикаға ойдағыдай кірігу тілі. Қазіргі заманда ағылшын тілі 21-ші ғасырдың халықаралық бизнес, жаңа технологиялардың тілі мәртебесіне ие болды. Қазақ тілі біздің рухани негізіміз, ал Қазақстанның болашағы қазақ тілінде. Қазақстан Республикасының білім-ғылым министрлігі ағылшын тілін оқытуды кезең-кезегімен жүзеге асырудың жоспарын ұсынған болатын. Номері бірінші гимназияның ұстаздары да үш тілді оқытуды алдымен жеңіл бағдарламамен бастау керек дейді. Қазір мұнда ағылшын тіліндегі терминдер жиі пайдаланылатын биология, химия, физика сынды пәндер таза шет тілінде өткізіліп жүр. Бұл факультативтер оқушылардың лексикалық дағдыларын қалыптастыру және физикалық, химиялық түсініктердің ағылшын тіліндегі тілдік материалын кеңейту мақсатында өткізіледі. Оқушылардың ғылыми көзқарас негіздері, танымдық қызығушылықтары, интеллектуалдық және шығармашылық қабілеттерін қалыптастырады. Аталмыш оқу ордасында үш тілде білім беру бағыты 2014 жылдан бері тәжірибе түрінде жүргізіліп келеді. Таза орыс тілінде білім беретін мекеме алдағы уақытта Қазақстан тарихы мен қазақ әдебиеті пәндерін мемлекеттік тілде өткізуді жоспарлап отыр. Ал техникалық пәндердің ұстаздары толық оқыту курстарынан өткен соң бірыңғай ағылшын тілінде сабақ беретін болады. Жанайдар Майкен, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жасұлан кадет мектебінің курсанттары күнделікті әскери формаларын салтанатты киімге ауыстырып көктемнің алғашқы бал кешін өткізді. Саппен қадам басып жүретін болашақ сарбаздар бұл жолы көпшілікті ырғақты әсем билерімен таң қалдырды. Кадеттер аталмыш кешке дайындық жұмыстарын жарты жыл бойы жүргізгендерін айтады. Думанды кештің қалай өткенін тілшіміз тарқатсын. Айбек Бейсенбаев Жасұлан кадет мектебінің биылғы түлегі. Іріктеуден іркілмей өткен кадет салтанатты кешке қатысу мүмкіндігіне ие болған. Болашақ сарбаз өзінің жұбымен ырғақты билеп көрермендердің көзайымына айналды. Айбек Жасұлан мектебі оқушылардың бойында нағыз ер азаматқа сай мінез-құлық қалыптастырады дейді. Оның ендігі мақсаты Алматы қаласындағы Қарулы күштер академиясына түсіп, білімін жалғастыру. Негізі жалпы біздің дайындықтар өте көп болды, яғни бар күшімізді салып отырдық. Жақсы дайындалдық. Я бал өте керемет өтті, себебі біздің мектепте алғашқы рет өтіп отқандықтан бұл бір ерекше есе қаларлықтай мектептің тарихында қалып қоятындай бір естелік.
классикалық әуен, көздің жауыналар киімдер, бұның барлығы кешке ерекше көңіл күй сыйлап тұрғандай. Кадеттер бал кешіне жарты жылға жуық уақыт дайындалған көрінеді. Тыңғылықты дайындықтың нәтижесінде жас сарбаздар кәсіби бишілерден кем түсер емес. Кеште 20-дан астам жұп әдемі би үлгісін көрсетті. Аталмыш шара көктемнің шуақты күндеріне арналды, дейді Жасұлан мектебінің басшысы. Бұл балдың негізгі мақсаты біздің ұландарымыз тек қана қару-жарақпен емес, тек қана әскери дайындық емес, әрине бір жақсылыққа, әдемілікке үйренсе деген. Қорғаныс министрлігінің талаптарының бірі де осы, біздің жас жеткіншек 21-ші ғасырдың офицерлері шығатын болса, осындай әдемі бір ынталы болып шықса екен деп ойлаймыз. Сондықтан бүгінгі іс-шараны осылай ұйымдастырдық. Дәстүр бойынша кештің шымылдығы полинез биімен ашылды. Барлық жұптар қаз қатар тұрып, мүдірмей билеп шықты. Жалпы кеш бағдарламасына 6 би қосылған, оның ішінде вальс, мазурка, полька сынды би түрлері де бар. Күн райының қолайсыздығына қарамастан, бұл кеш көрермендерге де кадеттерге де көтеріңгі көңіл күй сыйлады. Ал көктем балын ұйымдастырушылар дәстүрлі мерекелер қатарына қосамыз деп отыр. Аяжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Және де жаңалықтардың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.